Шілде айынан бастап жылжымайтын мүліктерді тіркеу ісімен әділет органдар емес халыққа қызмет көрсету орталықтары айналысатын болды. Аталған өзгерістер жылжымайтын мүлікке құқықтарды мемлекеттік тіркеу туралы заң аясында орын алуда. Осыған байланысты алдағы уақытта тіркеу үрдістері біршама қысқартылады деп күтіліп отыр. Бұл туралы өңірлік коммуникациялар қызметінің баспасөз брифингінде айтылды. Жылжымайтын мүлік түрлерін тіркеу процесі жеңілдетілуде. Аталған үрдіс 3-тен 1 жұмыс күніне дейін қысқартылды. Бұрынғыдай жеке және заңды тұлғалардан басартық құжаттар, нотариалдық кеңселерден анықтамалар сұратылмайды. Аталған функциялар биыл шілденің 30-нан бастап азаматтарға арналған үкімет мемлекеттік корпорациясының филиалдарына берілді. С 30 июля Шілденің 30-нан азаматтарға арналған үкімет мемлекеттік корпорациясының қалалық филиалдарында 924 жылжымайтын мүлік қағаз түрінде тағы 310 электрондық форматта тіркелді. Оған қоса 183 жылжымайтын мүлікке арест салынды. Әділет департаментінің мамандары заңдағы оң өзгерістер қызмет сапасын жақсарта түсеріне сенімді. Заңдағы өзгерістерге сәйкес алдағы уақытта тіркеу үрдістері біршама қысқартылады деп күтілуде. Өтініштерді қабылдау, қызмет алушының қолтаңбасын тексеру, мемлекеттік баж салығын төлеу. Оның бәрі біріктіріледі. Яғни қызмет алушы жылжымайтын мүлігін тіркеу үшін бұрынғыдай көп уақытымен қаражатын шығындамайды. Бұйыл өңірдегі халыққа қызмет көрсету орталықтарында жылжымайтын мүліктерді тіркеу жөнде басқармалар құрылды. Осы іспен қалада 6, аудандарда 18 маман айналысатын болады. Берік Қасен, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна.